Ки, бар, кет. Сәлем, достар. Не дейін отырамын мен? Негізі осы Камерунда балалармен бірге қыдырып жүріп қайтатын жері өте аз. Сонымен бүгін бірге экопарк деген ба, сондай бір жерді тауып алғанбыз ғой. Қалай болатынын білмеймін, бірақ әдемі сияқты картадан. Мына дауыстардай, мына дауыстардай. Машинаға отырдым. Мына Қазақстанның флагы бар біздегі машинада. Бәрі көріп жүреді, көбісі білмейді қай жақта екенін. Бірақ біздің жүрегімізде. Білмеймін, жүрегім. Цех. О, дивандар. Есіл, Есілдің бойында. Тобыл ғой, тобыл. Поркс дейді. Свинина сатады деген. Шошқа, шошқа. Итачи тұр ғой жерде, Итачи. Қаланың сырты, қаланың сыртына шығайық. Неден келіп отыр ғой адамдар, Дуаладан. La famille. Жерде адам көп екен, иә. La mama. La mama. Такси. Примерно қанша уақыт жүрдік? Жарты сағат па? Жарты сағатта жететін жер екен, почти что. Жақын. Экопарк дей ма аты? Қаланың сыртындағы үйлер ағаштан жасаған. Ағаштан жасаған үйлер көбінесе. Мындай бір үйлер. Прикольно. Қай жерге келдік? Ей? Бұрыласың дейді. Соңында уже. Почти жетіп тұрық. 300 метрден кейін дейді. Ой, бисмилля. Уже. О. Экопарк деп жазып тұр. Келдік. Охранник бізге қарап тұр ғой. Қалай кіреміз, что-то? А, майло. Bonjour madame. Bienvenue, c'est pour une visite. Merci beaucoup. Oui, c'est nous On paie les venez. droits d'accès, 200 par personne. 200 par personne. Oui. Ok. 200 сефадан екен. 200 par personne деген. 200 сефа арзан негізі, да? Ага. Ана зоопаркке қанша? 2000 төледік қой өткенде мысалға. Мына жерде шимпанзе отыр. Vous avez 100 francs. Que je vous rembourse 500. Мына апай. Төлеп отырмыз. Бізге есікті ашып тұр қазір. Охранник. Кіріп бара жатырмыз. Уи, уи, у. Үш адамға төлеймін ба? Bonsoir. Bonsoir papa. Oui, pour, Je garde pour, où? Pour garer. Après le pont, vous virez à Ah, droite. à Vous droite. virez à droite. Après Merci. le renseignement, c'est plutôt en face du pont. Мынау билеттері. Ok, y a pas de problème. Merci papa. Oui. Билеттері. Кіруге рұқсат берді. Мыналар нелер? Papa, Панельдер ма? c'est quoi ici? Мына жер ресторан. Papa. А, кажется, мына жерде балық ұстайсың да? Жоқ, балық көресің бар. Балық көресің ба? Мен мына жерде балық. А, прикольно. Мына жерде жер екен ғой. А паркинг қайда? Ана жерде балық көрсең болады ошоны. Су бар екен ғой ортасында. Қазір түсіп көреміз. А, ана жерге жүріп қайтуға болады екен. Суының түсі, крокодил бар суға қайда? Ден дұрыс жер бар екен ғой. Ана отыратын жерлер бар. Осы жаққа келмедік па, иә, завтракқа? А, мына жерде отырып алып. Мусор болмаса, конечно, отыруға болады. Қане, Даже қайыққа жүзуге болады. Коляска төсеп қойған Даниалға. Өте жүре берейік қазір. Жаяу жүре берейік. Ұзақ жүрмейтін сияқтымыз ғой. Машинаны қайға қоямыз? Вау, стандарт болғандай. Таңертең ерте келетін жер екен да, бірақ ше. Күн ыстық демесең, әдемі жүруге болады. Ей, басыма күн өтіп отыр. Сағат 1-де келдік қой біз. Ең қатты ыстық болатын кездердің бірі. Мынау шын, шынға ұқсайды, иә? Кішкентай. Құстар. Кажется, мынау пруд болған. Су ақпай қалған ба, бірдеме ғой. Мына жерге дейін су келетін, негізі су келетін сияқты ғой. Әдемі жер. Ну, Камерун үшін нормально. Жалпы осылай біз көбіне жақсы жүретін жерлер іздеп жүреміз ғой. Новый жерді тапсақ, сол жаққа барғымыз келеді. Потому что өте аз состояниесі жақсы жерлерде барып жүруге болатын жерлерде аз. О, кажется, ана жақта аквапарк сияқты жер бар. Себебі андай не, батуттар, бірдеңелер тұр. Балалар ойнайтын жер ау деймін. Көрем. Зоопарк бар екен. Не бар? Шутинг фото дейді. Бәріне бірден емес. Әртүрлі төлейді екенсің ғой. PS бар ғой, PS екен ғой. Ойнайтын ба? PlayStation бар. Прикольно. Нормально дамыған екен. Лаборатория, музей бар екен мына жерде. Музейге. Күшті, ана не істеп қойыпты. Отыратын жерлер ағаштан. Прикольно. Библиотека ма? Библиотека ма анау? Мына жер балалар ойнайтын жер. Мен балалар ойнап жатқан кезде мына жақта сен отырасың, ата аналарға істеп қойған. Кәдімгі зоопарк қайда екен? Біз зоопаркқа төледік қой. Төледік. Әрқайсысына кіруге әртүрлі төлейсің. 1000 сефадан. Ал примерно 700 теңге. Сөйтіп, қызық екен. Мына жерде балаларға да бөлек төлейсің. Общий төлеп кіру деген сөз жоқ сонда, иә? Жеке-жеке төлейді. Негізі логично істеп қойған. Себебі бәріне кіруің невозможно ғой, мысалға. Бәріне төлесең, біреулеріне кірмей қалуы мүмкін деген сияқты да, иә? Қалай сонда, типа? Тен істеп қойған ба? Міне. У-у! Балалар ойнайтын жер бар екен ғой. Мә, саған Яундеде бірінші рет десең. Балалар ойнайтын жерлер. Аз ғой бұндай. Бұның өзі алыста екен ше. Балалардың ойнауға келу. Ойнатқың келеді бірақ. Осындай күніге ойнайтын жерлер болса ғой. Платный еще. Мына жерге кіріп балалар ойнау үшін платный. Сұмдық. Қазақстанда жүргендегілер жүретін мынау обычный нәрселер ғой. Мына штангымен істеп қойған мысалға. Обычный нәрселер, бірақ платный. Қайрап қойған, иә. Қай жерде екен зоопарк? Күн ыстығы ше, басынан өтіп барады. Ужасно. Түсте келетін жер емес қой мынау, иә? Азанда ерте келетін жер ғой. Туалет enfants деп тұр, балаларға арналған туалеттер ғой. Иә? Үлкендерге арналған туалет жоқ. Мынау зоопарктың есігі. Уа! Зоо деп тұр, бір заброшенныйға ұқсайды. Мына жерден кіресің ба? Есігі өшір ма? Е, кажется, мына жер. А, эх, зоопарк екен. Зоо экопарк. Уф. Даниал! Мен бір көз қайда, иә? Көзін жұмып тұр ма или болмаса? Кел. Мында коридордан кіресің. Камерун, туту, Африк, дан, умпей. Африкадан умпей. Менің жерім деген сөз ба? Барлық Африка бір жерде. Қай жерден бастайсың? О, о, міне, міне. Міне, міне. Ой. У, у, у. Ыстық қой күн. Bonjour. О, маймыл. Маймыл жүр ғой. Мына жер салқын екен, иә, хотя бы, иә? Moi, c'est par ici, vous faites le tour. Non, ça, ça reste ici. А, ça va? Окей. Мына жерден де бір Шимпанзе ма? Білмеймін. Мынау тұр ғой, қарсы кеше Қазақстан көріп алатын сияқты. Клеткада отыр ғой. Жақында көріп алатын сияқтысың ғой, иә? Алып қойма, не. Қара. Қара, Даниял мына жерде кішкентай отыр. Беті ше табанға ұқсайды. Не жеп отыр бейшара? Не жеп отыр? Аузына салып отыр ғой деген, берсіңдерші, құдай. Тауық, тауықты да қойып қойған, тауықты да көресің. Кән, түйеқұс бар ма? Вау, ұшамайды осылар, иә? Ұшса адамның басын шұқып өлтіретін жер. Мә, саған гигантский құс. Hello. Қазір. Не деп отыр мынау, ә? Түйеқұс, мә, саған. Мынау тістеген жаман сияқты ғой. Мен бірінші рет көріп тұрмын мұндайды. Аяғын қарасай. Аяғы қандай? Аяғы үлкен ғой. Түйенікінің аяғы ұқсайды. Не істеп жатыр, а? Шұқыламақшы ма? Құс қой, Даниял, құс. Ол кәдімгідей ғой бұл. Ау, братишка өзі аяғын ұстап жатыр. Күнге қыздырып жатқан сияқты ғой аяғын. Иә? Че за Цезарь? Қандай Цезарь? Білмеймін Цезарьді. Шимпанзе білемін, шимпанзе. Мен басына шұқылам. Ой, все, че? Че вы начали орать-то? 40 килограмм бойы. Тауық та бұларға көретін нәрсе ма? Тауықтар неше түрлі тауықтар бар. Қысымен тауықтың түрі. Тауық па, маймыл ма? Маймылдар. Маймылдар көп әйтеуір. Арыстан қойып қойған ма? Керек па? Мына құс. Әдемі құс екен мынау да. Құс какой-то необычный. Бәрі маймылдар. Алдыңғы зоопаркке барған сияқты бәрі маймылдар тоже. Как, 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 как. Францияның туы тұр. Мындай бір маймыл. Вегетариан екен мынау. Қандай? Иә. Бүкіл жерін қағып жауып ше. Жырта берген, жауа берген сияқты ғой мынаған қараса. Иә. Күші көп қой, значит. Шал. Ата, қара. Ата маймыл. Аяғында қойып қойып па? Ата маймыл. Мына жерден сиятын сияқты мынау. Басын бүйтіп сыйдырса, иә, жалпы. Ата маймыл де. Ей, ана жер жанып отыр. Өздері жаққан сияқты. Ничего, да? Ана бір ата өліп қалған сияқты. Аның клеткасы да кішкентай екен, иә? Өзімен қоса. Көрініп жүр ме? Hello. Ойбай, ай. Жапырақтар. Мына екеуі дос екен. Бір-біріне қарап, не істеп отыр? Бірдеңе жерден бірдеңе іздеп отыр ғой, көрдің бе? Қарасай. Жерден бірдеңе іздеп жатыр, жейді қазір. Oh my God. C'est quoi, c'est quoi? Comme ça, comme ça. О, о, крокодил. Крокодилдің местосына келдік. Қайда крокодил? Міне, тұратын жері деп білген. По-моему, крокодил. Ә, міне тұр ғой, мына қарасай. Кішкентай түрі. Мына қарасай, жатыр ғой жерде. Жерге ұқсайды, тұрады түрі. Қай жерде? Мына жерде тұр. Тұратын жері де андай крокодилский екен, ә, өзі. Шөп-шөп күшті екен, ә, ана жататын жері. Шығып кетсе оңай екен ғой. Одан бұрын кіріп кету оңай ғой мына жерге. Түнде келіп крокодил ұрлап кетсең. Сен крокодил жейсің ба? Ол сен, ол сені жей ма? Бірінші кім кімді жейді деп. Иә. Ағаштың түрін қара. Мына ағаштың түрі. Қураған, бірақ өсіп тұрған. Қызық. Зоопарктың түрі міне осы. Өте әдемі десең. Артық айтпайсың деш. Қазақстанның зоопарктерінің өзі әдемі ғой. Hello. Hello. Аналар капуста жейді екен. Олар капуста жейді. Мен есімде бар. Крокодил сондай жейді ғой. Содан кейін бұл оның шығып кетуі крокодилға опасно емес. Адамдар адамдарға опасно емес, крокодилға опасно. О, анан қара, ана жерде клеткада бірдеңе тұр. А? Гиена. Гиена, нам не интересно. О, тура мультиктегі гиеналарға ұқсайды. Не күле ма? Дауысы жаман екен. Дауысы страшно екен, иә? Ане бір екіншісі жүр. Дауысы кәдімгі қорқынышты ғой енді. Иә, жыртқыштың дауысына ұқсайды, иә? Жыртқыш қой. Жабысып қалса екен, мен неғып шығып кетуге болады да оларға шамалы. Бұлар өлмелей ма жалпы? Жалпы міне зоопарктың түрі осындай. Біреудің қорасы сияқты. Жалпы біреудің қорасына ұқсайды негізі. Міне ішінде біреу. Ана біреу бостандықта жүр ғой. Адамдар отыр, ішіп жеп. Мына шимпанзелер тұр. Бір клетканың ішінде. Бос жүре салмайсыңдар ма пещераны? Oh my god, мынауың да бос жүр ғой, иә? Кес, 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 кес. Сондай. Ой, кешіріңдер, мына тасбақаның түрі полға ұқсайды деп жүр. Полмен сіңісіп кеткен сияқты ғой. Я уже часть корабля дегенше. А? Помнишь ана приколды? Я уже часть корабля деген. Анау да пол болып кеткен ғой. Шабақ, иә. Түрі андай ұлуға ұқсайды, ойбай, мынаның түрін қара. Түрін қарасай, мынаның қарасай. Аузын қара. Ұлуға ұқсайды бәсе. Жирафты көрдіңдер ма? Жирафты көріп тұрсыңдар ма? Ағаштан жираф істеп қойған. Соның астында тасбақалар жатыр. Мына жирафты қараңдар, елей. Жираф. Крокодил, крокожу, буду крокодить. Крокодил, крокожу, буду крокодить. Неше түрлі бар екен ғой, бір-бірін жеп қоймай ма? Крокодил, крокожу, буду крокодить. Соға басқаларды көрсе өйстіп қимай ғой, қарасаң, не керек ұқсайды. Ана ұқсайды, аузын ашып ұқсайды. Статуяларға ұқсайды, иә? Аузын ашып тұр. Давай, кім дольше қимылдамай тұрады екен? Тексереміз. Қимылдады ма? Бұрылды. Ой бе. Әдемі, иә, негізі түрлері. Қарсы. Загар алып отыр ғой. Загар алып отыр ғой. Екі аяғын созып тұрып, аузын жауып, аузын ашты. Тамағым аузыма түсті деп жатқан шығар. Не береді осыларға, а? Неме қанша жүр тұр жерде? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу крокодил бар. Біреу. Кесіртке бар. Кесіртке, қайман ғой бұл. Әй, жылан да жатыр ғой, анан қарасай. Кесіртке ғой да. Жылан қарасай. Жылан емес, жылан кісі бірге жетеді. Неге? Бір-бірін жеп қой ма? Шимпанзе бір активный шимпанзе екен, ә? Қорқасың ба, Тони? Мен сосын бала ма? Абайла. Ой, өзің оқын. Ана? Тырнайды екен. Тырнайды екен, аяғында бере береді екен. Таня қолға ұқсайды ғой, қарасай. Изала. Таня, қара, кішкентай. Бөпе ғой. Сенімен жаста екен, Таня. Саған да қолым беріп жатыр. Жоқ, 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 жоқ. Мына жерде құс бар. Попугай. C'est parler? On parlait? Oui, Taïb. Ah. Attends un peu. Il n'a pas mangé. Je vais manger, je suis en train de manger. Адамдар отырған Tu ne connais pas ça. Карта ойнаған. Et tu n'as pas mangé. Мяу. Tu demandes quoi? Тамақ сұрап жатыр мына шымбанзе. Талық. Құйрығы да болмайды, ештеңесі шынымен адамға ұқсайды. Сол теориялар қызық, адамдар сенген үшін теория шыққан ғой, сондай. Дарвиннің теориясы ше. Мына жер жүретін прямо неге ұқсайды? Набережныйға, Напкаға ұқсайды. Ал Астанадағы. Оған жетпейді, конечно. Күшті екен мына жер негізі мысалға. Кешке әдемі тұрса жүретін. Бірақ маса көп болатын жер. Neyse. Ерте келетін жер екен шынымен ақ, ертең келе. Ойбай, мост та қорқынышты екен. Әртүрлі мосттар бар ғой мына жерде. Балалар жүгіріп жүрген. О, отыратын жер бар екен мына жерде. Беседка сияқты, иә? Мынау ше қолдан жиналған су сияқты ғой, иә? Или өзен ба? Әше су. Қолдан жиналған. Мына жерге барып қайтамыз ба? Былай, ана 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 мына жерге барып қоямыз. Ана су осы жол бойымен жүруге болады екен ғой, жаңа қарасай. Зоо жазып қойған ғой неге. Кіресің, иә, сөйтіп, иә? Бірақ ана жақтан төлемесең, кіре алмайсың. Билеттер ала алып жүре деген. Экопарк деген. Прикольно. Ортасында ағаш қалып кетті. Дым ештеңе көрмейді ішінде. Судан. Жер үстінде ғой. Лайқа ма? Ары шығып кетесің жанына. Жай ұшып кетесің ба? А бұл жерден жүру үшін жаңағы 200 сефа төледің, соны жүре бересің, иә? А, шыға алмайды дегенсің ғой, неге па деген ғой. Мына мостпен басқа бөлек жаққа бару керексің ғой. Мына жерден шығып, ана мостқа бару керексің. Ана мостқа бару үшін жаңағы вообще сырттан келу керексің. Шомылуға болмайды, Даниял, шомылатын су емес. Мусор емес, хотя бы андай таза да. А, ана жерде біреудің зданиесі бар. Мына жерде охранниктер бар екен. Мына жерде біреудің зданиесі бар. Үйшік. Баба Яганың үйі. Мынау Баба Яганың үйі, Баба Яга. Түнде жүреді десең. Баба Яга. Отыратын ағашқа ұқсайды. Ау, жаным. Қазір, қазір күте тұр. Мына жердің бәрінде отырып суға қарайсың. Сондай жер екен. Бетанас деген, бірақ ағашқа ұқсайды түрі. Ха-ха, прикол ғой мынау, таза. Қайық бар екен, банан қайықтар. Қорқынышты ше осылар. Біз Крибиға баратқан, Крибиде ше осыға міндік қой жан. Қорқып, осындайға. Қорқынышты бірақ. Терлейді ма ыстықтан, ұрыс қой мынау. Қайсы екен ғой мынау.